Өмір кемесінің жолаушысы бір мақсетке, бір мәнзілге талпынып барады. Ол тұрмыс мәнзілінде адаспады, уақыт пенен санаспады. Сөзін сайлап төрелік еткен, елін сыйлап ағалық еткен, қадірі ұмытылмас, орны толмас елдің бір ағасы еді. Өмір деген біреуге қысқа, ал біреуге uzak sapar iken. Атадан жақсы ұл туса, елдің тажы дәулеті. Анадан жақсы ұл туса, елдің сәні келбеті. Қарақалпақстан Республикасының халық қожалығының аравазануына көп инсандар үлес қосты. Солар қатарында өзінің өмірін, білім һәм тәжірибесін республикамыздың гүллеп аравазануы үшін жұмсаған ел перзентлерінің бірі Азат Абдымажитов еді. Азат бір азамат жігіт еді, бір қасына адам топлағыш, бір жақсы өзін түсінетұғын, жұмыстан жақсы тапсыратұғын, ам қабылайтұғын жігіт еді. Ұлыма мен Азат ағаны тек қана біздің Қарақалпақстанда емес, Өзбекстан көлеміндегі жәмиетлік саяси қайраткер деп есептеймін. Өмірінің ақырына дейін халқына қызмет еткен адам ғой. Әмеге бір мехри түсіп, қиналған адамдарды көрсе, соған жәрдем беру керек. Сондай адам қане. Yeri de kop olsa değiliz. Bir 1957 жылы Қаллыкөл районында туылып өскен Азат Абдымажитов жасылайынан өткір зейінлі жігіт болып ер жетті. Шаңырақ деп аталған отаудан өмірге соқпақ ашылып, оған кең қадем тасылады. Біздер Азат ағаменен кішкентай уақытымыздан бірге ойнап өсіп, біздер егіздей болып, сол таласып, тармасып, сөйтіп өстік. Ол мектепке бармастан бұрын оқуды үйреніп едім. Екінші, үшінші класстар менің елі ядымда, мен енді мектепке барып жатқан уақытымда бұл қоңсық арларды жинап, сол Азат ағаға дәстарлар, мәсіпатча, қоблар, алфамыз оқып беруді өтініш қылып, соны оқып береді ғын еді. Айырмақлары Азытаға жоғақты, мен оқып берсем, бұғарлар, со Азытаға оқығанын тәуір көріп, ол анық жаңағыдай интернатша деймен несіне нетіп оқитын болу керек. Со қарыларым Азытағаның бір оқыған дастарларын дұққатмен тыңлап отырды ғын еді. Бізі жа хоккейс, яхушіп дейді, харламп дейді, солардың фамилиясын жазып, аналарға қызығып, еріклеп, жыңғылдық есейтіп, күлішкі соғып жүрсе, Азытаға бұл қабарды, жаңалықты көріп, бұл пақтаның сұбыт күсі көреті ғыны. Жаңа саппозлардың нешінші орында, нешті орында пақта, бір соларға қызығып жүретінетті, оның несі, бір мемлекеттің көрсеткіш пақтапыларын, салдан, соларға қызығып. Әм кішкені уақытынан бастап уақытта Қоңырат районы Жеңіс байрағы деген газеті бар еді, соған өзінің қызықлығып, мектептегі балалар хақында әдеп әктебірет, кейін пендері солар хақында нелерді жазып жүрді. Міне соңымалы келіп, әмі үлкейіп, оқу орларына Ташкентке кетті, келешекте менің рус тілі институтына кіруіме осы Азытаға себепші болды. Рус тілін білсең,
көп затты үйренесем деп сол Ташкенттегі республикалық институтта студент болдым. Жүрген жерімде әзілкес бір һәм адамдарды кеуін көтеріп айтатын себебі біз бірге тұрдық. Барлық группалас жоралары сол Аздағы мен бізге үйге келіп сабақ тәрбиелейтін еді. Сызылмалар сызатын еді. Һәм басқа да районымыздың таныс нелеріміз болса, һәр 6-шы күні осы біздің үйді тәуір көріп жинасып, 6-шы қала күні хазылдесіп, күлісіп отыратын едік. Міне кейін дипломная работа дейді Ташкенттегі таза қазіргі телебашня сол бойынша диплом защита қылды. Бәріміз бардық, бәрелік боп. Сонан бір айрықша бақыға тапсырып, сол уақыттағы нелерім басында руководителдер дейміз, рахметлер айтып, солар елі ядымыздан шықпайды. Біздер інісі мақтан шетіп отырдық, сөйтіп беске тапсырып шығып. Үлкен абырайға еді. Әммеге бір мехрі түсіп, қиналған адамдарды көрсе, соған жәрдем беру керек нелер болды. Міне сондай бір уақиям болды. Контракт деп студенттердің нетіп атқан уақыты бір ақсақалдың жаңғыз баласы университетке кіріп бірден қайтыс болып қалды. Жүйтсі әйел бала шағалары сол контрактты қалай төлейміз деп жыласып енді не қыламыз деп жатыр. Сол уақытта Аздағы хәмесінен шығып бір 6 айлық несіне біздер жәрдем береміз. 500 нетпен деп жаңағы бір қиналып отқан мен кеуін алып оларға пәтерін беріп не сондай қылып адамның кеуінен табатын еді. Неше адамдарды жұмыссыз жүргендерге жұмыс уақытта бір заман өзгешелеу батқан баға нелердің жағдайларын біліп көп адамдардың жұмысқа кім оқуға ететін адамдарға оқуға кіруге де дұрыс кеңес беріп сөйтіп отыратын инсан еді. Осындай адам қане елі де көп болса дейміз. Балалықтан бірге өстік Азат мен. Үйімізден жақын болмаған мен мектепке барып, мектепіне бірге қайтып, орта мектепті Азат мен бірге 73 жылы бітірдік. Алдын Белинский, кейін Нәжім Науқараев болып өзгерді. Мектепте жүрген уақытымыздан өзі жетекшілік қабілеті бар еді. Класском болды. Мектепте оқып жүргенде фактаға баратты оқылар. Пақтанам жақсы ретін еді. Сол тырысатын еді алдыңғы қатарда болуға оқып бітіргеннен кейін 74-ші жылы Ташкент политехника институтына кіріп 79-ші жылы бітіріп келді. Кішіпейіл, ақкөкірек, әзілкеш инсан еді. Техникалық пәндер бойынша жаңағы математика дейміз, физика солардың жақсы еді. Ауылда сол комсомол комитетінде істеп, одан жа обком комсомолға барып істеді. 91-ші жылы Қалдыкөл әуелі совет атқару комитеті, исполнительный комитет дейтін екен, соның басылығы болды. Өзінің минет жолын апуайы ісші болудан баслаған Азат минетке ықыласпенен қарады. Ол 1974-1979 жылдары Ташкент политехникалық институтын тамамлап келіп, өндірістің түрлі тарауларына араласты. Азат Ташкент политехникалық институтына түсті. Біздер Нөкісте оқыдық. Институт бітіріп кеп, ауыл қожалығында істедім. Азат жастар комсомол комитетінде істеп, сода ұшырасып, бар уақытта достасып тұратын едік. Азаттың бір іскерлігі, оның кішіпейілдігі, бір оның басқалардан айырмашылығы кішкентайынан бастап бір азада
bir ne taza söyleyip kayzatta istesedi adamın köbünün çıkkanda istedi. Hemme bir ne dedi. Kışkantayında aytadı, men bırak görmedim. Konsullara aytadı bir gün. So azat kışkantayından at mındı? Attı bir pardızlağın suvaqı deyin gele ısınday adam pardızlağın istep. Jağın bayağıları aytadı, menin konsum. So bari vaxta istep, söylesip otkınaqları ısınday eskalamız. Sonday bir özünün bilimi jağınan, ona her zatka istegin jağı taprinakta kılıp istedim bir insan edi. Sapkozda bas ikin hepsine bu istep, orayılık atkaru komitetine Planlaştırı bölümün ekonomika bölümün basılı bop istep atkınaqta Atkaru komitetin presetli bop köp bir kestesilden tağda davam etti. Avul kojalığı bəri, salıgerçilik, paktaşılık, rayonun ekonomikası barlı vaqta belsendi hizmet etip, özünün bir iskerligin, özünün bir münayimli, savatlı insan ekenin, eş vaqta eş birugü bir dağısın kütürüp söylep, ya bir adamın köylünü deyemez, bir jağın hazır menen alatığın bir insan edi. Bir jumısta, bir zat tapsırsa, ol insan yerdeğine sorap, sonun rezultatını bilgin şeytin iştap aydığın insan edi. Bu azatlı sonday adam geçirgi bizlerge de köp, təsir kıldı soğuk, bizlerim köp soğuk, kasında istedir, köp zatlar azattan üyrendik. Ömürün akırına deyin, kalkına hizmet etken adam o. Көп естетінім кішкентай уақытынан бір аршыл сондай бірақ хамен мапы үшін бір жүгіріп қапталындағыларға бір жәрдем қолын созатығын бір азамат болған деп. Ол кейін мен есімді білгенде бері олардың диплом алған мінезінде Ташкентке бардым, 7-ші класс едім сол уақытлардан бастап. Кейін келді, оқуды бітіріп келіп, істеп, бұл хамен жерде, қай жерде істесе де, қай жақта болса да хамен уақыт бір өзім көрсетіп бір Ayrıqsa bu jür otuğunu. Birinci okudu bitirip gelip, so proyektin institutka geldi. Направление boyunca sonda isip, Kamil ağa degen bir tatar kisi var idi bastığı. Yedi yadım da bizler kişkene bolsağım. Sonda gelip, o azdağım da alıp ketetin boldı Rusya'ya. Sonda bir iskerlige nesin körüp. Uaqlar, kempergarlar var idi. Yağ jibermeyimiz, ocaqqa jibermeyimiz, kayaqtan, özü geldezis boğandan keyin, Қауда жүреді, қайықта жүргеніңізді білмейміз, яқы кетпейсен деп, сондай боп, соның мен қалды. Ол сөйтіп, атырап өткісін істеп болғаннан кейін, Пемкеге араласты, Пемкінің уақытында да жүріп, бұл жаңа комсомол шөркінің секретары боп. Сөйтіп, содан комсорг боп істеді. Хам мекемеде инженер, инженер болып, және комсорг, комсомол шөркінің бастығы болып. Sondan bu közge tüsüp bastadı. Birinci bir rayon siyasatına arılasıp, sevini sol sebepçi bolduma. Sondan közge tüsüp yaşlı köllerinin rayonluk kamsamal bölümüne jumısqa öttü. Soda org adel bolup istedi, sekretar boldu. Aytor kaj jerde istese de, hemme jerde maqtaydı dep tarıp. Men neke aytatınım geldi, hazır Konrad rayonda jasap atırpan. Мерекелерді көрседі, жасыл көлдерді көрседі, хамен сен азаттыңын ісімесін бе, қандай адам еді деп, ол кісі туралы хамен уақыт, бір жаман сөз естіпедім, хамен жақсы адам еді деп айтадым. Сол дәуірдегі жаслар шөлкемінің партия комитетінің тұрмыслық шынығулары Азат Абдымажитовты шебер шөлкемлестіруші һәм Искер басшы етіп тәрбиялады. Инсанның қадір қымбаты өзінің вазипасын қандай етіп орылап атырғанлығы менен бақыланады. Қалбіне түйілген бұл үкіметті сөздер Азат Абдымажитовтың өмірдегі ұраны еді. Басшы келсе аты менен, қосшы келер сабы менен дегеніндей, партия мектебінде шыныққан Азат Абдымажитов 1980-ші жылдары Шебер шөлкемлестіруші сыпатында көпшілікке таныла басылады. Мен Азат Абдымажитовты өткен әсірдің 80-ші жылдан бері білемін. Ол соқта Хазы Қандыкөл, сожылары Ленинабад районының жаслар шөлкемінің екінші қаткері болып сайланды. Сол уақыттан көзге көрінді, өзінің іс білермелігімен, жүкішпейлігімен,
Жүдө жакшы жумуштар иштегенден кийин Ленинабад райондук партия комитетине жумушка алды уну. Окуулары ар бир шүлкөмдө резерв кадр деген болот эле. Со жакшы иштетин адамдарды таңлап, со списка киргизип, со кийин жогору жумуштарга уларды усунуш кылар эле. Со азатам со жакшы иштегенден кийин со Карабастан Республикасы шүлкөмүнүн каткерлигине резервке алынды. Ам 80-жылдардын башында со кайтан Нөксөгө келип, Карабастан жаштар шүлкөмүнүн каткери болуп сайланды. Бирге иштештим со шүлкөмдө. Ондан кийин 85-жылдары мен Карабастан Республикалык жаштар шүлкөмүнүн биринчи каткери болуп сайландым. Сол вакта Азат со шүлкөмдө идеология боюнча каткер болуп иштеди. Сол вакта мен бирге 1,5 жыл иштештик. 1,5 жылдын ичинде жүздөй бир жумушка өзүнүн катнашуу, шаккандыгы, айрыкча айтып өтүү керек, бунун характери жүздөй жакшы эди. Жүздөй бир кишпейил, жакшы, маданияттуу инсан эди. Эч вакта бирөөгө бакырганын, бирөө менен урушканын көрмөдүм. Соган карамастан, бирок керек убакытта талапчанлыгын кылар эди. Мен Ташкентке жумушка өттүм. Өзбекстан Республикалык жаштар шүлкөмүнүн каткери болуп. Сол вакта суроо туулду Карабастандын башчыларында, ам Өзбекстан жаштар шүлкөмүнүн башчыларында кандай ким болады орнуна, ким барады, ким жумушту алып бара алады, азыр талап күчтүү, жаштар менен иштешүү аксат эмес, ким со жумушту алып барат деген убакытында мен ойлонбастан Азатты көрсөттүм. Мен айттым, со бирге иштештик, Азат Абдымажитов жөн жакшы тамбаланма көрсөттү. Жумушту биледи, үйрөнүүгө убакыт керек эмес. Деп бал сууга киргендей болуп жумуш тартып кете береди. Сонун үчүн менин усунушум, ушу Азатты усунуш кылсак, Азатты жаштар сайлайт албетте. Ондон кийин жумушам жакшы дарежеде алып давам кылып кете берет дедим. Со сөздөргө кулак салып башчылар, со жаштар аны сайлап, жүдө жакшы Азат кийин бир 3-4 жыл иштеди. Карабастан жаштардын жетекчиси болуп иштеди. Жүдө жакшы абрайлы иштеди. Сол убакыттан көзгө көрүндү. Жүдө бир маданияттуу жигит эди. Мен Азат ага Абдымажитовду ауылдаш сыпатында жаш убактымдан билгеним менен жумуш сыпатында Карабастан Республикасы жаштарынын жетекчиси сыпатында мурунку, ягъни Республика комсомол комитетинин биринчи секретары болуп иштеген убактымдан баштап жакшы тааныйман. Мен биздер со райондо ауылда жаштардын белсендиси сыпатында ауылда со көп Азат ага келип, жаштар менен ушурашып, көп маселелерди ушул жерде чечип берип, жүдө бир өзүнүн сабаттуулугу, өзүнүн акыбатын со билимдүүлүгүн биздердин өзүбүздүн сол убактылары бир сенин пайда эткен эле. 1988 жылы Өзбекстан жаштарынын съезди болду. Мен сол съезге мен өзүм де делегат болуп катнаштым. Мен сол съезде Өзбекстанда Ташкентте Азат ага республика жаштарынын башчы сыпатында чыгып сөйлөдү. Мен сонда жүдө бир кайыл калдым. Сол убакыттагы, сол дәврдеги республикабыздагы жаштардын кандай машыгалары болатын болсо, кандай маселелери болатын болсо, сол жерде үлкөн трибунада туруп жүдө үлкөн маселелерди козгады, һәм вазифаларды койду, талапларды койду. Сол жердеги мынакей Өзбекстан көлөмүндөгү башчыларыбызга һәм өзүнүн пикирин республиканын жаштарынын атынан бул жерде жүдө бир тыянактуу мазмунлуу этип жеткирип, мен сол жерде сол башка областтардан һәм жерден ам катнашты, бирок эң ичиндеги жүдө бир жакшы мазмунлуу сөйлөгөн пикирин айткан сол Азат ага деп мен сол жерде биринчи мерте көргөнүм эле. Азат Абдымажитов хакында айтатын болсак, бул кишини мен 1986 жылдан бери тааныйман. Себеби сол убактыларда мурунку Акан дәврінде жаштар шүлкөмү комсомол деген шүлкөм болду. Мен сол комсомолдо бирге иштөөм аркылуу тааныйман. Сол убактыларда мени комсомолго жумушка тартып, өзүнүн касына ертип устаздык эткен адам, келечегинен үмүт күттүрөтүн жаштарды топлоо, сондай бир укуплуу жаштарды топлоого жүдө көп этибар каратты. Мына солардын бир сыпатында мына биздерди да дөгүрөгүнө чакырып, коомлап бирге иштештик. 1989
88 жылы мен со Нөкс районунда Аракын Кызмолда иштеген вактымда сентябрь айында Нөкс һәм Бозатау районлары кыскарды, жабылды. Мен сол вактларда мен аздаганын сол жас кадрларга бир перспективалы кадрларга бир жуда этибар менен караганлыгынын аркасында мен сол Нөкс районунан 3 адамды Аракын Кызмолго жумушка алды. Бирөө мен сол вактлардагы Аракын Кызмолдун биринчи секретари Айгүл Төрөниязовна Айтешева мен hem de Jumanazar Polat üçümüzde Akmosumul'a jumsqa mirat etti. Sol vaqtlarda meni bölüm bastığının orın basarı lavazımına mirat etip, mine sol jerde köp birge işlestik. Mine sol azdağanın sol jürüstürsünan, onun bir jinalsılardı alıp baruı, adamlar menen münasibeti, hüjetlermen işlesuı, sol tereplerin men özime алуга харекет кылдым. Сондай бир жогору даражадагы шөлкөмөштүрүшүлүк укубу да бар эди. Аздаганын колунда иштеген, карауында иштеген шакирттери Кыргызстан Республикасынын, Өзбекстандын мынакей социал-экономикалык аралыгына көп үлөштөрүн кошкон кадрларды жеткирип чыгарды. Мына булардын ичинен мынакей бир нече министрлер, хакимлер, хакимдин орун басарлары жетилип чыкты, депутатлар, хаттеги Алимаштын депутатлары да жетилип чыкты. Шакирттерине өзінің президенттеріне қарағандай қарайтын еді, өзінің президенттерін тәрбиелейтіндей қылып, сол тәрбиелеуге әрекет ететін еді. Естігенде бұл кісінің тек мен бір жақсы тәрбиелерінен естімін. Бұл кісінің бір ауыр гапы, біреуменен бір ашыласқан бір жерлерін еш есте алмаймын. Себебі бұл кісіде ондай қасиеттің өзі жоқ еді. Бұл жұда бір дипломатиялық білімге ие, жұда бір өзі тұрмыста да дипломат еді бұл кісі. Үлкен менен үлкендей, киши менен кишидей, хаттеги жас балаларга да бир жада бир жакшы мүнөсөбөттө болатугун инсан эди. Таалим, тарбиянын одан алган тажрыйбаны мине өзөрүбүз ам бүгүнкү күнгө чейин со тажрыйбада колланып жатырбыз. Мине өзөрүбүз ам со шагирт бир нече шагирттер тарбияладык, элге чейин тарбиялап жатырбыз. Энди аздага бул со шакирттерин менен бирге өзүнүн президенттердин тарбиясына да жада үлкөн этибар менен карайтын инсан эди. Барлыгы толугу менен жогору маалыматка ие республикабыздын түрлүү тарабында кызмет кылып жатыпты президенттери, уллары, кызлары хаммеси. Бир күнү экинчи улу Ташкентте финанс институтунда окуп жаткан экен, сол ушурасып калып, кожомат иним, менин балам силерге практикага бара жак экен. Ава қалай болады деді. Мен айттым, аздаға дуп дуру келе берсін. Ава мен сол жігіттердің қасына қосамын дедім. Арадан көп өтпей практика Шұқрат келіп, баласын көріп мен жұда қайыл қалдым. Сол әкесіне тартқан перзенттері, мінекей үлкен баласы Азамат, кішкентайлары әңгімесін жақсы білемін. Сол перзенттерім бір бүгінгі күнде жұда бір атасының жолын қуған перзенттер болып есепланады. Бір жігіт тақтқа мінсе, 40 жігіт атқа мінеді. Азат Абдымажитов республиканың түрлі басшылық лауазымларын үлкен жауапкершілікпенен атқарды. Дәслеп ол Қаллыкөл районы атқару комитетінің басшылығы, район хәкімінің бірінші орынбасары, Қоңырат районы хәкімінің орынбасары лауазымына сайланды. Талаплыға нұр жауып, өндірісте өзінің білімін де, іскерлігін де көрсете алды. Бір 1990 жылы районымызға районлық атқару комитетінің бір бастығы болып келді. Мен бұл уақытлары жұда бір біздер жақыннан сілестік Азатаға келіп, менің өзім бұл уақытлары мектепте бес көпірде директор едім. Со білімдендіру тарауына жұда ытвар берді. Білімдендіру тарауының материалдық техникалық базасын жақсылауға жұда ытвар берді. Мінекей 21-ші мектептегі мектебіміз сол уақытларында районның орайында осы жерде мектепке келдік. Бұл жерде де сол құрылыс бітпей тұрған мектептің құрылысының күтімінде. Лума районында көп экономикасын көтеруде жүзде үлкен міндеттерді қылды. Міне 1992 жылы Өзбекстанда хакімлік енгізілді. Низам менен хакімлік енгізілді. Мен сол уақытлар районның бірінші хакімі Қайфназаров Жеткенші аға болды. Мен сол хакімнің бірінші орынбасары Азат аға еді сол уақытлар. Азат аға Абдымажитов. Мені сол хакімнің бірінші орынбасары сыпатында жұмыс істеп, хакім менен бірге районда
жүдө бир кыйын убакыттар эди. Себеби экономика төмөн, социалдык жагдайлар төмөн. Ушу кыйын убакыттардан калкты алып чыгууда Азат аганын жүдө үлкөн милети бар деп эсептейм мен. Бул жерде газ дестуру маселелеринде көп жерлерге газдер барды сол убакыттын өзүндө. Суу менен таминлоо калкты. Жолдорда фару башка-башка көп кана мынакей мектептер, эмлекананын базасын жакшылоо, көп кана социалдык маселелерди чечүүдө сол Азат ага жүдө бир белсенділік көрсөтүп bizler sonun guvasımız. 93 yılı benim gözüm so mektepte istibatkan basam so Azat ağa sebepşi so hakimiyatka kanege babacımız kakırdım. Hem sol yerde hakimiyatta Azat ağa hakimin birinci orınbasarı jüle jahın sol yerde aparatta jümüş isteği var kalmıyor boksının son derecede savatlılığın, iskerliliğin jene ümmette guvası oldu. Ulumva men Azat ağanı tek kana bizim Karagafakistan deyemez Özbekistan kölemindegi жамиятлык саясий кайраткер деп эсептейман. Мамлекеттик кайраткер деп эсептейман. Себеби бул кыз өзүнүн жаш убактынан башталат. Эмне канча Кудай таала өмүр берип жасаган болсо, баардык убактылары бар күчүн тек гана жумуш деп, халыктын абаданчылыгы деп, элибиздин абаданчылыгы деп, элибиздин экономикасын көтөрүүгө кай жерде жумуш иштеген болсо, сонун үчүн сарфлаган адам. Улайынша карасаң, таап өзүң содан үлгү алгың келеди. Көп адамдарга, көп адамдарга үлгү болду. Көп тек район эмес, республикада көп адамдардын устазы деп эсептейм. Себеби көп жаштар тарбиялады. Сол Азат ага себепчи көп жаштар ой өрүс кеңейди. Ар кыйыл лавазымдарда иштеп, республикабыздын рывожлануу үлөсүн кошту. Беш каланын бас каласы болгон Кең жасықлы Қоңыратты басқару Азат Абдымажитовтың шегіне тиді. Қоңырат республикамыздың жепек жолы Дәрбентінде жайласқан социалдық экономикасы, һәм мәдениеті ырыважланған нефт, һәм табиғи газ қазылма байлықларына бай аймақ болып есептеледі. Қоңыраттың өзіменен жарысып өсіп кетірген сода заводы Үстірттегі жер астынан ғазине іздеуші көплеген геологтар менен темір жолшылар Ұлы жіпек жолының даңқын жаңлатып атырған Андижан-Ташкент, Нүкіс-Қоңырат автомобиль жолы менен Қоңырат-Бейнеу-Таш жолының құрылысында күні-түні ғажағаж минет майдалларында құрылысшылар менен бірге өзінің күш қайратын жұмсады. Азат бір азамат жігіт еді, бір қасына адам топлағыш, бір жақсы өзінің түсінетұғын, жұмыстан жақсы тапсыратұғын, ан қабылайтұғын жігіт еді. Бұл жігіт істеген дәуірде Қоңырат райондағы барлық ауыл қожалық режелер орланып тұрды. Әсіресе пақта, ғалле, шалы, һәм басқа да диқаншылықтар, дақылдар орланып, еліміздің рауажануына, районымыздың рауажануына көп үлесін қосқан жігіт, азамат жігіт еді. Әм мен Мойнаққа барғаннан кейіннен біздер қатынасымызды дауым етірдік, бір-бірімізге жәрдем қылып тұрдық. Әсіресе Қоңырат районының потенциалы жүді үлкен болғалықтан, көп қожалық болғалықтан, 9 ауыл қожалық шіркеті бар еді уақытларда. Міне сол уақытларда бірге істесіп бір-бірімізге жәрдем қылдық. Әлбетте сол 2000 жылдары Мойнақ районында сұздықтан тарығып қиналып жатқан уақыт құты өре келді. Һәм техника менен жардам кылып турдум маган Азат инимиз. Азат жүдө жакшы бир азамат, кишпейил, бир тартиптүү, сауатлуу жигит эди. Азаттын силеген жумуштары барлык лавазымда да жаман болгон жок. Барлык лавазымдарындан искерлигин көрсөттү. Жаш болсо да ошо облыстык комсомол комитетинин биринчи каткери убагында бюро азасы болуп халкыбыздың, еліміздің, жастарымыздың сол уақыттағы келешектегі жұмысларында үлгі көрсетіп, тәрбие беріп, ағалық қылып жолға бастап жіберді. Мен ойлаймын, сол Азаттың істеген жұмыстары келешекте де ұмытылмайды, әм естіп тұрады. Қазірдің өзінде біздің қоңыратшы жігіттер әм Азат ақында жүйде жақсы жылды гәпләр айтады. Азат ініміз әлбетте қатарымызда болғанда елі де бір жақсы жұмыстарда істеп, елі де өзін көрсеткен болар еді деп ойлаймын. Бірге институтта оқыдық. Ташкент экономикалық университетін бітірдік екінші қанеге.
Birinci kanıge ikimizdik hem injener kanıgesi, ikinci ekonomist kanıgesi dalgamız. Birge 5 yıl okuyamız Taşkent'te. Birge sessiyaga barıp, sessiyaga katnaşkamız, egzamin tapsırgamız. Kursavoylardı, zaçat tapsırıp, birge bolgamız Taşkent'te. Mislir kegisinde birge istedik. Ol, sizler baskarmasında başlı olup istediğinde ben bölüm bastık olup istedim. Sonunda 90-95 yıllar birge istedik. Azat önümüz ben hakim üretimde, ol Qorat rayonun hakimi, ben Qanlıqul rayonun hakimi bolgan paytımda birge mine oylasıp, meselelerde birge mine koldan keyişi, birge şeşip, birge bolduk. 98 yıldan bastap susuzluk yıllar boldu. 2002 yılı may ayında su keldi, bırak keşkegen sebeple küzgü yeksilerdi yektik de. Kattı kıyın yıllar boldu. Susuzluk, kalık kıynaldı, kattı kıynaldı. Kalık ben birge bizler yendi, hakimler birge, kalık ben elbette birge kıynalamız. Jumus oraları kem, atızlarda atızlar toğay bolup ketken, jımıl ösüp ketken, mekemeler, köp mekemeler toktap kalgan. Azat önümüzbün soq kıyınçılıkta jeñemiz dep mına respublikamızdın başçıları men mine qayrat etkenbiz. Jaqsılap mine halkpen söylesip, koldan kelgen kömegimizdi berip, sosial-ekonomikalık rajalanu maselesi boyunca programmalardı düzüp, solardı mine iske asıruğa ülken küş salganbiz. Azat mine abroylu hakim boldu köp jıl. Köp kıyınçılıklardı kördük, köp kıyınçılıklardı jeñdik birge. 35 yıldan aslan birge mine zañgiles bolup, ağayın tosqan bolup, ağa ini bolup birge katnaşkanbız mine. Azat Abdumajitov Qoңырат районы хакими дәвриндә Арал теңизенең борынгы акваториясында углеводородлы жер асты казылма байлыкларын Үч сай, Арха Бердак, Арха Үрге, Сүргүл, Шеге, Кубла Карагалпакстан майданларында терең буравлау, кыдыру жумыстарын алып барды. Азат Абдумажитов санаат орайы болган Қоңыратты үлкен тәҗрибе менен башкарды. Бүген Қоңыраттың Полат һәм Жипек жолларында Азат Абдумажитовтың өшпес минеті қалды. Азат аға менен ол Қоңыратты хәкім, мен Төрткілді хәкім, һәр бір тарау бойынша, һәр бір ауыл қожалығы бойынша, басқа саяси мәселелер бойынша, һәмме мәселелер бойынша, тараулар бойынша не жұмыс қылатығын болсақ, һәммесін бірге ойласып, һәммесін бірге шешім қабыл қылып, міне сондай қылып бірге істесіп жүрдік. Бір жүде қиын уақытлар істеді хәкім болып, себебі сусызлық болды. Сондай уақытлары бір ойласқан уақытымызда бір мәрте мені сол районға шақырып, шалы атызларын көрсетті. Қарасам, шалыдан қурап атқан атызларды көріп, жүде адам бір басқаша болып кетеді екенсің, енді Азатаға көзіне жас алды да. Сол қарап, екеуміздің атызға қарап тұрдық. Сол уақытлары бұл енді халықтың ырысқы несібесі дегендей, сол Азатаға жүде қапы болды. Мен оны еш ядымнан шығармаймын да. Партшколды бүткеріп келгеннен кейін Қоңырат районының хәкімі лауазымына келді. Сол уақыттағы жылдар ең ауыр қиын жылдар еді. Сегенде де ол халықтың арасына кіріп, халықтың арын арлап, жырын жырлап, сол уақытларда бір жылдап, екі жылдап сақа алмай қиналып атқан халыққа өзінің сол таныс білісі арқылы көп жәрдемдерді қылды. Районда ауыл қожалығы тарауында мінекей пақта, шалы, бидай, шаруашылық бойынша да көзге көрінерлік жұмыстарды әмелге асырды. Қанша қиыншылық болса да сол жұмыстар көзге көрініп, Қоңырат районының халқын жұмыспенен тәмелеп, жәрдемдерін көрсетті. Құрылыс мәселесінде де жүре ауыр жағдай болды. Құлақта біздер ПМК 16 дейміз, енді бұлайынша айтқанда Түркменстанға барып істедік. Октябрьский районының екі колхозында біздер сол механизмдарды апарып, ол жақта жұмыс істеп, сөйтіп ол жерде бір жарым жылдай жұмыс істегеннен бір жаққа қайтып келдік.
Azat hemme vaktinde özünün adamgeçiliği menen, özünün kişipeyliği menen, özünün kalktın tilin tavıp söyleyip, onlarda so basın biriktirip, ağız birşilikti hemme vaktinde ıslap, özünün sonunda belgeli bir azamat retinde korsetti. Bizler so Azat'ta arasında da jüde bir hürmetli, belgeli, kalka, yelge, bir yeleuli azamat sıfatında tanıyımız. Өзінің минет жолында бай тәжірибе топлаған Азат Абдымажитов Өзбекстан Республикасы орайлық сайлау комиссиясының ағзасы болып сайланды. Комиссия ағзасы болып істеген дәуірлерінде ол өзінің саяси белсенділігін көрсете алды. Азат Абдымажитова я знала очень много лет, можно сказать, с детства. Когда он приезжал к нашим соседям, к известному поэту Матен Ага Ситниязову, с которым рядом мы жили, они были родственники. Я тогда видела этого мальчика, который приезжал из аула, и мы были знакомы с детских лет. А потом жизнь сложилась так, что Азат Абдымажитов стал быстро расти как специалист, как комсомольский вожак. Он получил хорошее образование. И мы издали наблюдали за его ростом. И он всегда был очень подтянутым, грамотным. Дальше получилось так, что мы с ним вместе работали в Центральной избирательной комиссии Республики Узбекистан. Оба от Каракалпакии, он на постоянной основе, я на общественной основе приезжала. Мы заседали, проводили выборы, все избирательные кампании, работали с кандидатами в депутаты, президентские выборы проводили. И всегда он был подчеркнуто аккуратен. Он знал все законы, положения, и мы очень часто у него консультировались, потому что у него был богатый опыт, руководящие работы. И с ним было очень интересно и легко работать. Никаких нарушений, каких-то вот поисков, каких-то других путей он не допускал. И для нас он, конечно, был образцом в выполнении своих обязанностей. А потом получилось так, что его перевели на работу в Каракалпакию. Он работал хакимом в Кунграде. И потом я продолжала работать в музее. Когда его перевели на работу в представительство «Газпрома», здесь мы очень часто работали вместе. Почему? Потому что приезжали делегации из России, из Москвы, которые всегда приходили в музей и восхищались нашей коллекции. Дальше к нам приезжало очень много гостей, и «Газпром» выступал спонсором. Мы приглашали детей художников из нашей коллекции, самих художников. И офис «Газпрома» в Нукусе оплачивал их расходы. И нам было очень приятно, что вот под руководством Азата Абдымажитова эти проекты соблюдались вот с большой культурой, вниманием, и гости были довольны. У меня остались самые добрые воспоминания об этом человеке, потому что я не видела вот в его работе какого-то пренебрежения к людям, какого-то игнорирования. Если было общее задание, то мы его выполняли вместе, и с ним было очень легко работать и приятно. Я храню самую светлую память об этом человеке, и мне приятно, что его дети идут по его стопам, отдают должное его памяти. Очень ценю память об этом человеке. Азат Абдымажитов – үш қанекелік иесі. Оның ең қадірлеген кәсібінің бірі бұл геология тарауы болды. Азат Абдымажитов Өзбекстандағы ең ірі халықаралық инвестициялық жобаларының біріне басшылық етті.
Операционная компания «Зарубежный газ ГПД Центральной Азии» является оператором реализации соглашения о разделе продукции под разработки месторождения Шахпахты, подписанного 14 апреля 2004 года. Но сама компания была создана 30 июля. С этого времени, 2004 года, с этого времени как раз вступил в силу СРП. Начали мы добычу газа на месторождении Шахпахты в августе 2004 года. И до сих пор эта добыча у нас продолжается. Вот мы говорим сейчас от Абдиможитова Азат Мажитовича. Он был одним из первых приглашен в нашу компанию. Это состоялось 15 октября 2004 года в качестве административного директора. Азат Мажитович, вот уже с тем, что он был такой авторитетный, он очень уже с первых началах своей работы внес большой вклад. Даже еще не начиная работать, когда мы еще только создавались, правда, меня тоже еще тогда не было, я пришел в декабре 2004 года, тогда как раз оформлялись разрешительные документы, там, отвод земли, и он как раз был до этого хакимом Кунгурского района, и он уже тогда очень помог операционной компании в плане получения этих всех документов. А когда уже в качестве административного директора, он также активно включился в работу. И как раз мы на это время шло обустройство месторождения Шабахты, параллельно шло строительство дождевой компрессорной станции. И вот его авторитет был очень, как говорится, восполним нашей компании. Потому что приходило очень много оборудования из-за рубежа. Надо было срочно как бы это растамаживать, прям получать. Для этого нужно было получать необходимые сертификаты. И вот качество этого всего нам очень в это время помог. А затем, может, в коллективе он только был бескорыстный, добропорядочный человек, пользовался большим авторитетом. Он был прекрасным организатором и хорошим руководителем. Он взял на себя функцию полностью обеспечения промысла бесперебойным питанием, вольготным проживанием жилья. И, конечно, его смерть была невосполнимой потерей для операционной компании. С его именем связано очень многое вот, развитие и процветание операционной компании до сегодняшнего времени. Коллектив его сильно уважали. Он всегда ко всем относился с широкой душой, всегда мог подсказать, дать совет правильный. Для нас, конечно, его смерть была невосполнимой большой потерей. Светлая ему память, Азат Мажитовичу. Мы его будем помнить всегда и вспоминать о нем. Қарақалпақстан Республикасын социалдық, экономикалық ырауаждануына мүнәсіп үлес қосып, сырт елі инвесторларменен шартнама текарында алып барған инвестициялық жойбарлары бүгінгі күнге шекем дауым етіп келмекте. Азат Абдымажитов 2004 жылдан бастап Зарубеж нефтегаз жауапкершілігі шекленген жәмиетінің административлік директор лауазымын 10 жылдан астам уақыт атқарды. Yekmen altmış yılı, mera Uzbek Neftegaz sistemasında investisiya kiruunun neticesinde, mera Qaraqalpaqstandan Shahpaqty mesterojene kanin gaz gondiruv boyunca Gazprom bilen shartnamaga tekarlangan ulkan proyektke mera Azat Abdimajitovdi administrativniy direktor etip saylap, bul jerde bolup özining urda bir shokolmestiruvchilik qabiliyetlerini körsetdi. Misal, bizim avtoslujba degen үлкен бөлімімізге бұл кісі біздерге тікелей басшылық ететін еді. Сол кісінің жәрдемінде мына көп техникалар алынды, Россиямен сөйлесіліп, месторождениеде үлкен техникалар жиналып, солардың нәтижесінде құдықтарды ремонтлап, көп газдың өнуіне ерісілді. Сол істерде осы Азат Абдымажитовтың міндеті жүде үлкен. Оларды жанармармен тәмелдеу, ауыз көліктермен тәмелдеуде сол кісінің сол шөкілместірушілігі, жұмыстарды алып барушылығы, кішіпейілшілігі, ол қандай адам менен істесе де соның көңілін тауып біліп, көңілдегіні тауып жұмысты жүдеп шөкілместірушілігі екенін өзі көрсеткен инсан енді. Азат Абдымажитов бұл тарауда көплеген зерттеулер,
жаңа канилерді ашу менен бірге осы тарауға жетерлі канигерлер даярлады. Жақсыдан жақсы із қалады, ізінен мәңгілік жол қалады. Бұл жол бүгінгі күнге шекем шәкіртлері үшін анық бағдар болып қызмет етіп келмекте. Мен Азата Абдымәжитпенен бірге 2005 жылдың январь айынан бастап Зарубежный газ КПД Центральная Азия компаниясында бірге істестім. Бұл проект Өзбекстанда, Қарлпақстанда бірінші соглашение о разделе продукции деген проект болып, бұл алынған продукцияны өзара келісім бойынша бөлісу деген мәнді аңлатады. Со проекттің басланған күндерінен бастап Азат Мәжиш со компанияның административтік директоры лауазымына жұмысқа алынды. Ол өзінің сондай шөкімдестіру қабілетіменен бірінші күннен бастап со компанияның мемлекеттік реестрден өтуге, оның басқа мекемелермен бірге коммуналдық көрсету, қызмет көрсету мекемелерімен, байланыс қызмет көрсету мекемелерімен бірге шартнамалар тикарында жұмыс алып баруды жолға қойды. Сонымен бір қатарда со таза ашылған компанияның жұмысты дұрыс шөкімлестіргені, олардың дұрыс бағдар алуына өзі басшылық етті. Таздан құрылған офистің әм сырт ел қанегелеріне арналған тұрақ жайдың ремонтын өз қадағалына алып, сапалы түрді біткерді. Үсілменен бір қатарда шақпақты, газ кәнінде, вақта үсілменен, вақта медадымен істейтін жұмысшыларымызға социалық жағдайлар жаратуда, оларды азық ауқатлармен тәмінлеуді, барлық мәселелерді жауапкершіліктерді ұнамды шешіп, жақсы нәтижелерге ерісті. Өзінің қарауындағы автотранспорт бөлімі, материалдық техникалық жеткеріп беру бөлімі һәм администрациялық бөлімнің жұмысларын жүдә жоғары дәрежеде жұмысқа қойып, біздің қарқынамыздың үзіліксіз жұмыс істеуіне үлкен үлесін қосты. Москвадан қанигерлер, басшы қызметкерлер практикалық жәрдем көрсету мақсатында жұмыстардың бағдарларын тексеру мақсатында тез-тез келіп тұратын еді. Со қанигерлерді, басшыларды күтіп алу, олардың программаларын әмелге асыруда әмелі жәрдем көрсету мақсатында тикарынан Азат аға менен бірге екеуміз со жұмыстарды алып баратын едік. Азат Мәжиш екеумізге Россия мемлекетінің елшісінің Нөкіске келген сапарында бізлерді күтіп алу һәм Рус мәдениет центріне алып бару жұмыс тапсырмалар берілген еді. Біздер оны әділді бежердік һәм мейман еттік. Біздің республиканың тарихы жөнінде, республиканың ұнамлы туризмге қолай мәселесіған жерлер жөнінде де өзлеріміздің пікірлерімізді, ұсынысларымызды оларға жеткеріп білдік. Азат Мәжішпенен бізлер көп жылдардамында со екі компанияның рауажылануы үшін бірге көп қызметлер еттік. Міне сонымен бір қатар айтып кететін нәрсем, ол кісі өзінің қарауында қызметкерлерге жүдә ғамқор еді. Егер кімде кім материалдық жәрдемге мұқтаж болса, соларды соны шөкімдестіріп, материалдық жағдан жәрдем беріп, сондай бір жүдә бір ұнсан еді. Аздаға менің ұстазым, ол кісі туралы барлықта менің көкірегімді тек оның жақын келбеті, сол кісінің сондай адамгершілігі, минеткішілігі мәңгі ядында қалады. Азат Абдымәжитов жүдә талапшан, өзіне ісенген, туры сөзлі, республиканың ең алдыңғы сауатлы кадрларының бірі болды. Ол қайсы тарауға қадемі тисе де, сол тараудың ығбалы жанды. Көп басшылар қатарында елдің рауажлануына садықлық пенен қызмет етті. Азат Абдымәжитовта өзіне тән болған айрықша басшылық фазилетлерде бар еді. Айрықша қабілет, жауапкершілік пенен Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі Істер басқармасының басшылығы, Өзбекстан Республикасы Мәхәлле Қоры, Қарақалпақстан Республикасының басшылығы лауазымларын жоғары дәрежеде атқарды.
insanın hürmeti, minneti menen ölçenedi. Azat Abdumajitov'tun Respublikanın rivojlanuvına qosqan ülesleri, minnetleri baxalandı. Ol, Özbekistan Respublikası qaresizliginin 10 yıllığı, Özbekistan Respublikası qaresizliginin 25 yıllığı estelik belgileri, Qaraqalpaqstan Respublikasına minneti singen sanaat kizmetkeri hürmetli atağı menen siylıqlandı. Azat dostumuz bir acayip insan, bir sözlü, aşık gönüllü, savatlı, güda bir acayip dosyaydı. Taşkent'te de bir gösterdim. Ben prezident aparatında istedim. Ol Özbekistan Respublikası'nın saylau komisyasının ağzası oldu. 2003 yılı prezident saylauın birge ötkörgenmiz. Özbekistan Respublikası'nın Ali Majlisi'ne, Qaraqalpaqstan Respublikası, rayonlardan halk deputatlarını sayladık. Sonunda da Barkulla televizyondan çıkıp köbünce Azat televizyondan çıkardı. Bu Özbek tilinden jaqsı biledi onu da. Özbekçe, Orusça da jaqsı söyleyip köp şuğularını eşitken bilmedi. Ondan keyin 2000 yılı bir günde ikimiz Qaraqalpaqstan'a gelip men Qalıköl rayonuna, ol Qoңырат rayonuna hakim oldu. İki rayonun arasındagı birlikte saqlaw boyunca köp jumıslardı istedi. Onun sözge şiverliği, beyimdesip adamlarga tez til tabısıp ketuwi juda öz aldına yedi. Azat keyingi uaqtlar Gazpromning sırt yerler Gazpromi degen Zarubezhniy Neftegaz degen mekemede direktordun orun basarı bolup işledi. Bul jerde de ol juda bir jaňyňdaky özüniň esimine közge tüşüp kollektivinde juda awuz bişirip çalıp Rossiyadan kelgen başçylar menen juda жақсы қарым-қатынаста болды. Азат Абдумажитов елге 30 жылдан астам уақыт қызмет етті. Ол бауыры кең ұстаз, үлгілі шаңырақ басшысы, мехрибан ата болды. Сол алтын ұясында оның сөнбес мехрі қалды. 83 жылдан басап қосылып, со семьяға араласып азатымыз. Мен келгеннен дәрі жұмыслары көтеріліп, өсіп, жақсы болып кетті оның жұмыслары. Люкске өтіп кетті. Сондан апам тей берсін кемпір мақтайтын еді. Ауа, жеңіл, аяғың жеңіл келді деп айтатын еді. Тым жақсы болып балам өсіп атырыпты деп, көз тимесін деп. Азатты жұмысқа Комсомолға жұмысқа шақырған уақытында соған кеткенде 3 жыл қолында қызмет етіп сөйтіп жүрдім. Басқа шыққаннан кейін қиыншылық көрдім. Қолымда балалар, екінші балам қатты ауырып қалды. Аязап. Сол аязап барғанда сол доқтырға бардық, сол күні оның жиналысы болып отырып еді. Үлкен жаңа министрлерді бірге жиналыс өткеріп отырған еді. Соған ол қатынасу керек, қатынасты. Мен болса баламды құшақлап сол больницада жүріп пен, әрқайсысы бір қарап отырларға. Балам деген топтай болып ішіп кетті. Соны көріп көзіме жас парлаған. Таң атқан, атқай деп, таң атқай деп сөйтіп тілеп шықтым. Сол азанда азан мен Азаттың алдына жүгіріп барып, коридорда келе жатырған екен. Баладан айрылып қалайық деп тұрмын сізді. Қиыншылықтарды көрдік, Құдайға шүкір. Доғдырларға да рахмет. Сұхбатта жора жолдастары жәрдем берді, Құдайым бәрекет тапсын, оларым бар қазір. Ташкенттерден алдырды дәрілерін. Мың қатле шүкір Аллаға. Сонымен балам жақсы болып қатарға қосылып кетті. Онда да қатты неғылатын еді. Тапқан дәрілері шипасын берді. Доғдырлар айтты, бұндай дәрілер жоқ берді. Ташкентте бар деді, Ташкенттен алдырасаң деді. Олар бар теріміздің ішінде тұратын дәрілер екен. Сол самолетпен терімізге салып жіберген дәрі екен. Азатым сондай бір жақсы инсан. Адамның кеуілін көтеріңкі ұрықпенен күтіп алады. Тұрмыс деген сондай болады екен өзі. Бірде қайғы, бірде қуаныш дегендей. Азаттың жұмыстарын неге әр жерде істеді, ізіне еріп жүрдім. Қай жерде қалмасын, әйтеуір мектеп бар менде.
мектепке барып жайгасып жумуш иштеп жүрдүм бир катталында. Нокс Коңуратка жиберди замаким кылып. Бир күнү арадан 9 ай өттү. Сөй 9 ай өткөндөн кийин сөйдө истеп отурганда жаңы почтальон кызла чыкты. Ага каякта аган излеп атыр, Ташкенттен излеп атыр деп. Сөз жаңы кызлар айтыпты, таярлан ага. Ертен Ташкентке бир алдына барасың бир жасы өткөндөн. Сондан ул таярланып кийинип ушуга аракет кылды Ташкентке. Ал биз тилегин тилеп калдык үйдө. Кудайым аман сол барып келесин амалык болго деп. Ол карасам сол мынакей Ташкенттеги Али мажилистен орун берип, шайлоо комиссиясынын агзасы болуп, соган өтүү үчүн чакырткан экен. Ондон эле өтүп келди. Исследи сөйтүп Өзбекстан масштабындагы не го энди ул Али мажилистин жаңы шайлоо комиссиясы. Төп көшүп конуп жүргөнү ал 3 жыл али жерде, 4 жыл мына жерде дегендей, балдардын документтеринен белгили 11-ди бүтүрөмөн дегенше 8 мектепте окуган экен. Финляндияга барып кайтты, Индияга барды, Германияга барды, Португалияга барды. Сондай нелер елдерди баарын көрдү. Кореяга барды, фестивалдарга катнашты. Кеүлү болуп жүрөт эле тайм убакта. Жаксы фазилетим менен, адамгерчилик касиетим менен сондай бир жаксы болуп жасадык, өзлөрүм жаксы болуп айтып, булат жаксы болуп жүрдү. Елдин атын ер чыгарады. Ердин атын ел чыгарады дегениндей, Азат Абдымажитов Қарақалпақстанлы спортшылардың дүнияға танылуында көп қызмет етті. Ол спорт жанкүйері, спортшылардың қамқоршысы еді. Халықаралық спорт жарыстарына қатынасқан спортшыларды қолдап-қуаттап, оларға қауендерлік көрсетті. Азат Абдымажит ағамыз көп жылдарды мені таниман, бірге көп істескенбіз. Өзінің жақсы тарапынан, адамгерші тарапынан, өзінің іскерлік тарапынан көп бірге істескенде көргенмен. Аздаған бір характер бар еді. Әмі уақытта мәселемен келсең күліп күтіп алады, әм сол мәселелеріңді қиын мәселені жеңілдестіреді. Себебі өзі диққатпен тыңдайтын еді әрбір сауалдарды. Газпромда істегенде, одан алдын хакимиятта істегенде көп көрісіп сөйлесетін едік. Сол Газпромда істеп жатқанда мен бір мәселе болған. Сол бұл жерде сол тай бокс бойынша бір чемпионат Қарпақстан өткізейік, кең өзіксен өткізейік деген ақта астана алдына кіріп, астаға сол қалай болады, біз мынандай не өткізбекші едік, сметаны жүзе аз әкелгенбіз. Сөйтіп көріп маған еркін, мынау жүзе аз. Мен айттым, аға, бізде соның өзін сол қиналып ұстауымыз ғой десем, иә, көбірек қылу керек. Сонда Азатаға маған ақыл бергені, еркін сол біргелікте істесу үшін, себебі әзір сен кішкентай смета әкеліп тұрсаң, бұлар үлкен компания, компанияға үлкен көрсететұғын, һәм де республика көлемінде болу керек. Сен мынан нең болмайды деп, сол ақылын алғанмын. Сол уақытта соны аздаған күшімен біргелікте жақсы қайттан сметалар істеп шыққанбыз, һәм де сол сметаменен Өзбекстан республикасына жүзе үлкен жарыс болып өтті. Себебі бұл жерде сол аздаған жәрдеміменен байрақлар берілді, үлкен телевизорлар қойылды, жарыстар өткізілді, амфитеатр өткізілді, посольстводан келді, шетелден келді, жүзе жақсы өткіздік. Ибрайым ағай субан бар еді, олам қатынасты, көп ақсақалар қатынасты. Өмірде аздаға өзім бір ашық, ақ көңіл, һәм уақытта сол жәрдем қолын созатұғын, һәм өзі кішіпейіл ақсақал еді. Аздаған мен жақсы көретін бір жерім, һәм уақытта екі мәнім кел біргелікте ойласайық, істесейік, сол не бойынша деп бір екі мәселе шыққан ақта барып сөйлескенімде маған дұрыс жол көрсететін еді, һәм өзінің ақылын түсіндіріп береді маған. Мынаны мынандай болу керек еді, мен мынандай болу керек еді, бірақ менде қате кетті деп соларды түзелеп көп өзінің ақылын берді, һәм де маған дұрыс жолдарын көрсететін еді. Енді Азатаға туралы тағы бір зат айта аламын. Азатаға өзінің сол
кишмелиги менен, өзүң бир туракты акыл, өзүнүн жолу болгондон кийин көп адамдар менен жакшы карым-катнаш этерин эди. Спортчу адам жүдө жакшы көрөтүн эди аздаган, себеп бул со балдардын калай өзүн жолу керек, калай болабыз, карым-катнаш кылуу керек, карым-катнаш болгондо со биздер дурус сүйлөп, ам жарышка чыкканда со мен отаман, со чемпион боламан деген нелердин өзү ам жүдө үлкөн таасирлен экен. Аздага айткан чемпион боламан деп айта бер. Куда калесе болады деп. Сонда мен айткаман, куда калесе 4 чемпион өзүксөн болады дегенбиз. Сонда аз айт, айт, сонда айтпасаң болмайт. Сон күтөдү деп. Сонда мен соларды айткаман, һәм де чемпион болганбыз, 4 чемпион болганбыз. Серебро, бронза алганбыз. Сонда руководителге аздаган бирге барып киргенде жүдө катты кубанган руководителдери Газпромдун. Сонда мындай спортчулардын интелеги, спортчулардын сондай өздөрүнүн сөзүндө туратыгына хайран калган. Бул мен Аздаганын жардамында болду. Эл үчүн, халык үчүн өзүнүн кызметин аямады. Жаштарыбыз, азыркы күндө жаштарыбыз мене жахан чемпиондору болуп атыпты. Жахан чемпионатында призёрлор болуп атыпты. Биз азыр Өзбекстанда өздөрүнүн оруну бар. Сосо бир не Аздаган түрткүсү болмаганда бул убакытка балдарыбыз ондай бир үлкөн натыйжеге жетишпеген болар ме эди деген оям бар. Жақсылар бір келеді, ұмытылмас болып кетеді. Әжел сағаты Азат Әбдімәжитовпенен мезгілсіз қоштасты. Ол өзінен қалған дүнияға күш жігерін, білімін, адал мінетін тастап кетті. Оның жарқын естелігі, ұмытылмас келбеті халқы менен мәңгі жасап қалды.